саламатсыздар ма балалар каналыма қош келдіңіздер каналыма тіркеліп лайк басып комментарий жазы отырыңыздар сіздердің әр комментарийларыңызды мен оқып отырамын 9-10 сабақ қазақтың ұлттық ойындары суреттерге назар аударыңдар өз пікірлеріңді айтыңдар бірінші тапсырманың жауабы арқан тартыс ойыны ұлттық ойын суретте ойынды жазда көгалды алаңда спорт залында өткізуге болады асық ойыны қазақ халқының дәстүрлі ойыны асық ойыны күндіз де түнде де ойналады күндізгісі мергендікке түнгісі ептілікке баулиды бірінші тапсырма мәтінді тыңда екінші тапсырма ойланып көр қайсы балада қанша асық бар екен үшінші тапсырма төмендегі сөздерді қазақтың ұлттық ойындарымен байланыстырып сөйлем құра еркін әскерше тез жылдам бірге шапшаң қазақ халқының ұлттық ойындары еркін ойналады бірақ ойын барысында әскерше тез қимылдап жылдам және шапшаң болу қажет ә, тілдік бағдар сын қимыл бейнелік істеу. қимыл амалдың сапалық белгілерін өту тәсілін өт өт жай күйін амалын білдіретін істеудің түрі сын қимыл бейнелік істеу деп аталады сын қимыл істеулер қалай қалайша кімше деген сұрақтардың біріне жауап береді мысалы әрең азар дереу шапшаң жылдам тез деген сияқты төртінші тапсырма сын қимыл істеу қолданылған сөздерді көшіріп жазыңдар бұнда оспан мен оңаша сөйлесті бұл әшейін жол жөнекей айтылған сөз шу дегенде болатын тосырқаулық та салқын сыпайыгершілікпен амандасу да бір жола жойылды бесінші тапсырма мәтінді оқы порталасымен бірге бес минутта мәтіннен үстеудің мағыналық түрлерін немесе етіс жұнақтарын табыңдар әр жұп келесі жұпқа өздері терген мысалдарды дәлелдеп түсіндірсін асық ойыны асық ойыны қазақ халқының дәстүрлі ойыны асық үй ішінде де далада да күндізде түнде де ойналады ойынға тегіс немесе тегіс немесе тақыр жерлер таңдалып алынады асық ойындарының ежелден қалыптасқан дәстүрі бойынша үй ішіндегі ойындар және дала ойындары болып екі топқа бөлінеді үй ішіндегі ойындарға төрт бес баладан артық қатыса алмайды үйде қағу қаржу жуу қарпу шерту ойындарыда ғана ал далада атыс ойындары ойналады бұған бес он және одан да көп бала қатыса алады ханталапай ойынға екі және одан да көп бала қатыса алады әр бала кемінде бес он асықтан шығарады яғни бес бала қатысатын болса барлығы жиырма бес елу асық қосылады мұның сыртында бір бояулы қызыл не көк асық хам болып есептелінеді ойынға тек орын алынады балалардың әрқайсысы бір асықтан алып қосып оның біреуі шашады ойын шарты бойынша кімнің асығы бірінші тәйке немесе алшы түссе ол бірінші екінші түскені екінші үшінші түскені үшінші тағы солай кезектесіп ойынды бастайды алғаш кезек алған бала барлық асықты қос уысына жинап алып шашып жібереді егер хан басқа да бір асықпен жантасып жанасып тиіп жатса хан талапай болады бұл жерде бір бала хан талапай деп қалуы керек сол сәтте балалар асықты талап алады да та санайды алған асық санымен ұпай шығады хан кімнің қолында болса келесі ойынды сол бастайды мұнда біреу ұтып біреуі ұтылып отырады ұтыс ойын аяғында шығады әрине оны әр бала өздері санап отырады бұнда бесінші тапсырмада үстеулер күндіз түнде ежелден алғаш етістер ойналады таңдалып алынады бөлінеді ойналады қосылады белгіленеді жанасып келесі алтыншы тапсырма мәтін бойынша сұрақтарға жауап бер тағы қандай қазақтың ұлттық ойындарын білесің асық ойынының қандай ерекшеліктері бар екен ұлттық ойындар қыз -қуы көк бар, көкпар тоғызқұмалақ бес асық арқан тартыс асық ойынының ерекшелігі ол баланы ептілікке және алғырлыққа баулиды жетінші тапсырма сөйлемдерде кездесетін орфографиялық қателерді емле ережелерге сүйеніп түзетіп көшіріп жаз қазақтың ұлттық ойындары ежелгі заманнан қалыптасқан дәстүрлі ойын сауық түрлері бүгінгі бізге жеткен ұлттық ойындарымыздың тарихы қазақстан жерінде біздің заманымыздан бұрынғы мың жылдықта қалыптасқан тоғызқұмалақ қуыршақ асық ойындары азия елдерінде тайпалық одақтар мен алғашқы мемлекеттерде кеңінен тараған ұлттық ойындарды меңгеру барысында балалар мен жасөспірімдер әртүрлі жаттығу жасау арқылы денесін шынықтырады ой өрісін дамытады қазақ ұлты негізінен орпақ қамын басты мақсат етіп қойып балалардың нағыз азамат болып қалыптасуына зор мән берген қазақтың ұлттық ойындары ежелгі заманнан қалыптасқан дәстүрлі ойын сауық түрлері бүгінгі бізге жеткен ұлттық ойындарымыздың тарихы қазақстан жерінде біздің заманымыздан бұрынғы мыңжылдықта қалыптасқан құмалақ қуыршақ асық ойындары азия елдерінде тайпалық одақтар мен алғашқы мемлекеттерде кеңінен тараған ұлттық ойындарды меңгеру барысында балалар мен жасөспірімдер әртүрлі жаттығу жасау арқылы денесін шынықтырады ой өрісін дамытады қазақ ұлты негізінен ұрпақ қамын басты мақсат етіп қойып балалардың нағыз азамат болып қалыптасуына зор мән берген келесі сегізінші тапсырма көп нүктенің орнына сын қимыл істеулерін дұрыс қолданып сөйлемдерді толықтырып жаз қалай жүгірді сөйлесті тигізді жылдам қалай жүгірді ренжіп қалай сөйлесті деп қалай тигізді бүркітше қалайша шүйілді қасша қалайша қаңқылдады басымен қалайша құлады балаша кімше мәз мейрам болды мүсінші кімше сал, сап түзді мұсылманша кімше сыйласты келесі тоғызыншы тапсырма суреттерді байланыстырып әңгіме құрап жаз өз сөзіңді сын қимыл істеуін қолдан біз ауыл ішінде наурыз мерекесіне орай әртүрлі ойындар ұйымдастырдық оның ішінде тоғызқұмалақ пен көкпар ең қызығы болды себебі көкпарда ойын тартысты және жылдам өтті ал тоғызқұмалақта терең ойлану қажет болды бұл екі ойында да жеңімпаздар болды олар ұрысқа лайық әрекет етті сондықтан оларды да сыйлықтармен марапаттады оныншы тапсырма кестедегі ақпаратпен таныс ойды жалғастырып жаз қазақ ұлттық ойындары қандай іс қимылдар мен қасиеттерді дамытуға баулитынын айтып бер ойын атауы бөрікпен ұру шарты ескі бөрік домалақта болат бөрікті ұстаған адам келесі ойыншыны бөрікпен ұрып дәл тигізсе ол қашушыға айналады ойын солай жалғаса береді менің ойымша бұл ойын тобық жасыру екі ойыншының біреу тобықты жасырады екіншісі қай уақытта қандай жағдайда сұрамайтынына уәделеседі белгілі бір мерзімде тобықты сұрағанда жасырушы өз бойынан қалтасынан саусақ арасынан алып берсе ұтқаны тауып бермесе бәсекеге тігілген затын алады өрікпен ұру менің ойымша бұл ойын ептілік пен жылдамдықты қажет етеді тобық жасыру менің ойымша бұл ойын тез ойлану мен шапшаңдықты қажет етеді келесі 11 бірінші тапсырма энциклопедия немесе қазақтың ұлттық ойындары қазақтың салт дәстүрлері кітаптарынан қазақ ұлт ойындары туралы деректер жиына Қау кесер дайында әрбір халықтың өздеріне тән ұлттық ойындары бар мысалы біздің қазақ халқында ежелден келе жатқан бәйге көкпар алтын сақа тоғызқұмалақ асық ойыны ине жіп және түйіншек теңге алу тағы басқа ұлттық ойындары бар 12 екінші тапсырма өткен сабақтар есіңе түсір тапсырманы орында істеу түрлері сұрақтары мысал мезгіл істеу мекен істеу, мөлшер істеу сын қимыл істеу мезгіл істеу қашан қашаннан мысалы кешеден бері көз ілмеді мекен істеу қайда қайдан қалай мысалы жоғары қарай өрледі мөлшер істеу қанша қаншама қаншалық қаншалап мысалы барша, біршама күш жинап алды сын қимыл істеу қайтып қалайша қалай кімше мысалы балаша мәз мейрам болды 13 үшінші тапсырма төрт сөйлем тәсілін пайдалана отырып сабақ бойынша түсінгеніңді жаз ұлттық ойындар бала үшін өте маңызды себебі ойындар әрқылы дене шынығып ой өріс дамиды мысалы тоғыз ойыны ойлануды шапшаңдықты талап ететін ойын қорытындылай келе ұлттық ойындар балалардың нағыз азамат болып қалыптасуына ықпалын тигізеді балалар осымен сабағым аяқталды каналыма тіркеліп лайк басып комментарий жазыңыздар сіздердің әр жазған комментарийларыңызды мен оқып отырамын комментарийларыңыз маған өте қаттынайды.